Және той иесіне кім боласың? Коллега. Тамаша. Қаяқтың тумасы? Қарақапастан. О, зема. Оңай қиын. Оңай. Оп-оңай сұрақ. Адамда екі аяқ болады, екі қол болады, қанша бас болады? Бір бас. Болды дейсің. Бір зат. Той иесіне кім боласың? Коллега. Қаяқтың тумасы? Астана. О, зема. Өте керемет, активный ән айтып отқаныңызға рахмет. Сұрақ оңай қиын. Бәрібір. Қазақстан Республикасынан 1 миллион аталарымыз соғысқа аттанған, солардың аты мен фамилиясы. Қайтыңыз. Құрмет қошеметтеріңізге ұшағыңызды амай келіңізші. Келіндеріңіз не? Әбден ұрып соққансыздар ма? Тек шошып қаптыңыз. Ойбай, оқысың емес маған бұл. Сізге бермеймін бұны. Не пышақ ұстап адамдарды угрожать етіп жатсыз? Жоға мен балет етіп жатырмын. Білмеймін, ол пышақтың енді бар. Тамаша. Қаяқтың тумасы? Семей. О, зема. Қошемет, мен зема. Ашки таққан жігіт. Сен кеш жаққа зербені бер. Есімің? Азамат. Қаяқтың тумасы? Семей. Зема. Сені керемет ән айтты деп ойлап қалма. Екеуміз очкарикпіз, сол үшін шақырдым. Сізге подарка қатты керек па? Әдемі қатты екенсің. Есіміңіз? Ақын. Кімнің? Әйелдің басы ба? Ал, коллега, тамаша. Қаяқтың тумасы? Шымкент. О, зема. Тамаша, керемет ән айтқаныңызға рахмет. Сұрақ қоя салайын. Оңай қиын? Оңай. Оп-оңай сұрақ. Үй жануары екі әріптен тұрады. Соңғы әріпті Қ. Ол? Қоян. Қоян. Қоян әріптен тұрады. Ат. Ит қойон. Қошемет керемет. Мына кісіге қарасам бір корейский кинодағы апалар болады ғой. Есімің? Раушан. Раушан апай, қош келдіңіз. Той иесіне кім? Әрекет. Қаяқтың тумасы? Семей. О, зема. Керемет активный болыпсыз. Қолыңыздан сүйінші. Өткенде бір апайдың қолынан сүйген ғой. 10 мың теңге берген. Сөйтіп, ол сіз ақша болмай қалыпты, той иесі бере салды 10 мың теңге. Той иесі де болмай қалыпты, әйелінен сұрады, әйелді деді болмай қалыпты. Сыртта баласы гүлмен тұрды да, баласы әкеп бере салды ғой. Екінші. Менің шекемнен сөйтті, одан кейін 20 мыңды қосып берді ғой. Сондай болған. Сұрақ.